Мен Египетке бардым. 2004 жылы. Біраз журналистер барды, біраз археологтар барды. Сол барғаннан кейін, енді сендерге мына қыздарыма тұрсын айтайын деп отырмын да. Барғаннан кейін сонда оқып жатқан біздің балалар береді, әкелер келіп хабарласып, сосын сұрады. Осы Египетте Каир қаласы бар. Біздің осы Қазақстаннан келген қыздар бар ма деді. Бар, бір-екеуін білеміз деді. Мені біреуі ұнатпады деді. Танысайын. Сон ең алдымен жап сұрап білейік деп кетті, бір жұмадан келді. Екеу келді. Аға біреуіне барып едік, ұйғармай қойды деді. Күйеу ұйғармай қойды деді. Екіншісі ұйғарды деді. Соған пәленбегін етіп барды, ертіп барды. Бардық. Барсақ, бес қабат екін, шош айтып бұлай, отыр үстіне сала береді. Аз төбесі шаты дейтін болмайды. Сонды таңғал, осын бәрін байқап жұмын ғойды, көріп отырмын, осын барды. Барып еді, күйеу екеу қарсады. Екі баласы бар екен, үш баласы бар екен. Әдемі келіншек, қазақ қыз, қызлардан барған. Кірі қолымен ұстайтын келіншек емес. Сұлу десең, сұлу, өң десең, өң, фигура десең, фигурасы. Бәрі тұр енді. Сосын күйеуімен таныстырып, үстік қойып, сосын мына екеуі де Сәтбаев атындағы университет бітіріпті. Сонда жүгінде танысқан, ана жігітте енді қараптай жатып жігіттер сұлу келді ғой, әдемі келді, келісті. Құшатан келіп тұрды, мысалы қыз болса, мен де жігітті. Сонан таныстым, үйлендім, бір балалы болдық. Университет бітірдік, сосын елге қайтамыз, елге келдік. Келсем, екі қатыным бар екен дейді. Сәмелеттен түсе, тұрады, сәмелеттен түсе, паспортымды алды. Сәмелеттен мен тізбеті өте іштім деді, мен деді, семья болғанды сендім. Бүкіл өзімдің арманымды, өзімді осы ала өткіргенен кейін бердім. Сонан бері қарай мен паспорт құрғым деп деді. Үйіме сөйлесін, сім сөйлесін мен. Бәрі бақылауда, мен қазір түрмедегі адаммын. Үй түрмесі адам сияқтым келгенен кейін, екі балалы болдым. Анда жұртым мына маңайдағы дүкенге шығам, Қазақстанның елшісі қайда екенін білмеймін. Ал мынадай балалар келіп, осы елшілік бар, елшіге алып барайық дейді. Барайын десем, одан мені қабылдаймын жоқ, қолымда паспортым жоқ. Еңіреп жылады. Ана күйеу бізді тастап кет, сендер әңгімелесі мен сен туыстарың кетті ғой. Содан мен әңгімелесі тастап кет, еңіреп жылады. Сонда айтқаны, ең соңғы сөзі кісінің. Әгер елдің енді әбден есі түскен болды ғой. Аға деді, сіз жоғарғы оқу орнында ұстаз екенсіз. Қазақтың қыздарын айтыңызшы, бас таз, мұрны пұшық болса да қазақ отырсын. Еш уақытта басқа ұлтқа отырмасыншы. Осыны жүрген жеріңізді айтып жүріңіз шаға. Мен сізге тапсыра жалғыз дүнием осы деді. Қарғадарым, өз ұлтыңнан артық ешкім жоқ. Ойбай мынау орыс екен, немесе мынау ақшасы мол Қытай екен, деп сендер осы жағында кетпеңдер. Ұлтыңды сүйсең, бақыт сол. Мен ең соңында айттым.